Өткен күннен белгі бар. Жоғарғы оқу орнын осыдан 30 жыл бұрын бітірген түлектер бүгінде елімізге еңбегі сіңген энергетик мамандар атанған. Түлектердің дәстүрлі бас қосуында айтылған естеліктер келесі бейне сюжетте. Ретро фотосуреттер талай қызық сәттерге толы стенд. Мына жерде есер соғы есейген тентегі тезге салынған түлектерінің құшырлана құрған әңгіме дүкендерінен құлақ тұнады. Айтқандары студенттік өмірдің қызығы мен шыжығы. Білім ордасы аудиториясында отырып, балалық пен шалалық істеген ұлықты ұлдары мен қылықты қыздарын қайтадан құшақ жая қарсы алып отыр. Тотыдай таранып, сырын ұғар сыңарларымен сырласуға Гүлнар таң ала кеуімнен келді. Ол осыдан 30 жыл бұрын университеттен түлеп ұшқан. Эйнштейн формуласын жаттап, тоқсымдарын жалғап 4 жылдай уақытын сарып еткен соң, төл мамандығынан өзге салаға сырғып кеткен емес. Энергетик мамандығы бойынша оқып түйген ортаға салып, қазір өндіріс өмірін өрге сүйреп жүргені бар. Жұмысын тиянақты һәм тыңғылықты атқарған үшін еңбегі сіңген энергетик атанған азаматшаның жолын қуып, өкшесін басар баласы да болашақ энергетик. Энергетика деген ол өмір өлмейтін зат. Енді талай курстастарымды 30 жыл бойы көрген жоқпын. Сол арқашанда соларды амандықта, 40 жылдықта да өстіп амандықта көрсем деп ойлаймын. Университет ректоры да бұл думанды кездесуден кетер емес, өйткені қазір білім ордасын тізгінін ұстаған Құмарбек Дәукеев те университет түлегі. Біздің университетте дәстүрі бойынша түлектер кездесу болып тұрады. Оған әртүрлі жылдағы университетті бітірген азаматтар қатысады. Бұл басшылық тарапынан түлектерге деген ерекше ынтамызды білдіреді. Оларды жетістіктерімізбен құлағдар еткіміз келеді. Осымен бұл шара 4-ші рет ұйымдастырылып отыр. Бұл алаңқайға аяқ бассаңыз, құдды бір энергетиктер әлемінде жүргендей боласыз. Бұл жерде университет түлектерінің жасап шығарған жобалары қойылған, көрме ашылған, мәселен көптен бері кездеспей еткен шамдарды байқауға болады. КСРО кезінде халық аузында Ильич лампасы атанған, галогендерді жарықты үнемдейтін әрі жарық диодты шамдар назарыңызды өздеріне аудартады. Бұл тек шет пішпағы ғана. Ғалымдар үнемдеген үлкен мәселені қалтарыста қалдырмаған, мәселен күн батареясының жаңаша нұсқасын кездестіруге болады. Ал мына тіптен көз қаратпайтын құрал келешекте қаланы жарықтандырмақ. Шамдар 12 метр биіктіктен жарық түсіріп тұрады. Қуаттылығы 20 ватты құрайтын жарықтандырғыш заттарды жасау үшін арнайы линзалар қолданылған. Институтта құрастырылған материал Финляндияда жасалыныпты. Бұлар электроэнергиясын 5 есеге дейін үнемдейді дейді жоба авторы. Бұл шамшырақтар қазіргі таңда Қазақмыс корпорациясына қондырылған, 2 жыл бұрын орнатылған. Бұлар жарық пайдалануды айтарлықтай төмендеткен. 10 жыл ішінде жұмыс істей береді деп кепілдік бере аламыз. Оларды үйге де орнатуға болады. Көзге әсер етпес үшін күңгірттеу шынымен қаптап қою керек. Тұрғындар осылайша шығындалмайды. Салтанатты шарада оқу ордасында материалдық әрі техникалық жағынан қолдау көрсетіп келген 30 түлек мақтау қағаздарымен марапатталды. Келесі жылы білім ошағы қабырғасында тәлім алып жүрген студентке бір мемлекеттік грант бөлінетіні белгілі болды. Қаржылай көмекті университет жанынан құрылған түлектер кеңесі жағдайы мүшкіл отбасынан шыққан тәлімгерге тағайындамақ. Қайырбек Жәлібекұлы, Талап Сағымбаев, Нұрбол Сазабеков, Алматы телеарнасы.